Еңсесі биіктеп келе жатқан елімізбен бірге алға ұмтылған Ақтөбедегі тәуелсіздік құрдастарының талабы таудай, мақсаттары зор. Бар мүмкіндікті мейлінше пайдаланып, Қазақстанның қарыштап дамуына үлес қоспақшы. Қазір осылайша 22 жастағы қыз жігіттер қоғамның ұйытқысына айналып келеді. Мирхан 1986-ның аққар көк мұзын көрмеді, есесіне бейбіт елдің ұланы атанды. Бала Мирхан тәуелсіздік құрдасы деген сөзге мән бермейтін. Қазір егемен елмен тете өскеніне мақтанады, құрдастарының басын қосып, қоғамдық істің бел ортасында жүр. Елдің болашағына осы тәуелсіздік құрдастары үлес қосу керектігін біз толығымен сезінеміз. Сондықтан да қазір кезде біздің жастар, тәуелсіздік құрдастары қазір кезде облыс төңірегінде күллі Қазақстанда үлкен жақсы-жақсы игі істер жасап жатқандығы белгілі. Игі істің басында жүргендердің бірі Мөлдір. Ол еңбек ете жүріп, қоғамдық денсаулық факультетінде білім алады. Дені сау, саналы ұрпақтың қалыптасуына өз үлесін қоспақшы. Сондықтан болашақтың бағдарын бағамдап, тың идеяларды ойға түйіп жүреді. Қаншалықты өзіміз білікті маман, өз ортамызда абыройлы болуға атсалысуға тырысатын болса, Қазақстанның да бүкіл әлем алдында соншалықты абыройлы болуына, оның деңгейінің өсуіне атсалысуға тырысатын маман болуымыз керек. Мирхан мен Мөлдір қазақ халқы егемендігін паш еткен жылы дүниеге келген. Тәуелсіздікпен түйдей құрдас. 1991 жылы Ақтөбеде 4923 сәби дүниеге келіпті. Олар тәуелсіздіктің талай жанның өмірімен, қанымен келгенін жақсы біледі, бағасы қымбат. Сондықтан айбынды елдің құрдас сары Қазақ елінің атын күллі әлемге паш етуге әзір. Әлия Таласова, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.